Өткен ғасырдың 30-шы жылдары қазақ елі үшін өте ауыр кезеңдердің бірі болатын. Мыңдаған отбасы зардап шегіп, әйелдер жесір, балалар тірі жетім атанды. Репрессия жылдары қазақ даласынан 105 мыңға жуық адам халық жау атанып, 22 мыңнан астамы ату жазасына кесілді. Ал қалғандары Сібірге айдалды, туған туыстары да қамалып, қудаланды. Сталиннің тырнағына ғалымдар, жазушылар, ақындар, мәдениет және өнер қызметкерлері, ағартушылар және тағы басқа көзі ашық, көкірегі ояу азаматтар ілікті. Сталиндік қанды жүйе интеллигенцияны толық құрамда жоюды көздеді. Жалпы Ақмола өңірінде 5400 адам істі болып, соның 1600 ату жазасына кесілген екен. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының есебі бойынша Ақмола өңіріне сталиндік қуғын сүргін кезінде 83 мың адам жер аударылған. Барлық Қазақстандағы секілді, қазақ еліндегі секілді, біздің Ақмола өңірінде де бірнеше еңбекпен түзеу лагері орналасты. Мысалға Зеренді ауданында 4 еңбекпен түзеу лагері болған. Оның ішіндегі ірісі Приречный селосы маңында орналасқан нөмір 14-ші еңбекпен түзеу лагері. Бұл жерде 7 мыңға адам отырған екен. Және де Үлгілі селосының маңындағы нөмір 3-ші жеке ОЛП дейді, жеке лагер пункті болса, Баратай селосының маңындағы нөмір 3-ші жеке лагер пункті, бұларда 400-ден 700-ден адамды отырған. Және де Сифір бұл селосының маңында орналасқан, Азерноида орналасқан әскер тұтқындарға арналған еңбекпен түзеу лагерлері болған. Жалпы сталиндік қуғын сүргін біздің қазақ ұлттық бірегейлігіне өте үлкен орасан зор нұқсан келтірді. Ең қиыны ұлттың оқыған зиялы азаматтарын жойып жіберді. Және де бұндай жеке басқа табынған жүйе бұл бізге не үшін керек? Бұндай жеке басқа табынған жүйені енді қайтара болмау керек. Жалпы әр ұлттың, әр адамдардың өзіндік еркін ойлауы, олардың саяси көзқарасын, оларды қудалау дұрыс емес негізінде, жалпы азаматтық құндылықтарды құрметтеуі тиіс деп ойлаймыз. Тарихымыздың жоғын түгендеп, қоламтасын қайта қоздату мемлекеттің назарында тұрған мәселе десек артық айтпағанымыз. Сондықтан да мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев саяси қуғын-сүргін құрбандарына толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссия туралы қаулыға қол қойған. Құжат саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күніне орай 2020 жылы жарияланған болатын. Ақмола облысында саяси қуғын-сүргін құрбандарының есімін ұлықтау мақсатында біршама жұмыстар атқарылуда. Зал в нашем музее. Біздің музейде ашылған мына қосымша зал толық саяси құрғын-сүргін құрбандарына арналған. Бұл зал 2021 жылдың 31 мамыр ашылды. Зал тек жас мезгілінде жұмыс істейді. Әр жыл сайын 31 мамыр біз осы залдың есігін ашамыз. Кез келген ниет білдіруші біздің мұражайға келіп, тарих беттерін парақтап, өткен күндер туралы ақпарат ала алады. Бұл жерде құжаттардың көшірмелері, саяси қуғынға ұшырағандардың жеке заттары, сол оқиғаға қатысы бар әр адамның тарихы сақталған. Өткенін ұмытпай, ұлықтаған ұлт болашағына сеніммен қарай алады. Сондықтан бүгінгі ұрпақ алаш зиялыларын ешқашан естен шығармауы тиіс.